Мен айтайын. Арсен, жеті атаңды айтшы. Құрманғазы, Темір, Баялды, Есболсын, аяғын сілкіп сабыр. Ай, молодец, машаллах, міне. Жеті атасын білмеген жетесіз дейді, міне, жеті атасын біледі екен бұл жігіт. Жеті атаңызды постоянно жаттап жүріңіздер. Міне, осы баладан үлгі алыңыздар, осы кішкентай баладан. Молодец. Так. Руың қандай? Руың. Елің кім? Елің. Айт. Қоңырат. А, Қоңырат. Қоңыраттың ішінде? Көтен. Молодец. Көтен. Көтенмін. Көтен емеспін. Көтен емессің? Көтен. Көтенсің ғой, дұрыс қой, көтен ғой, дұрыс қой. Көтенмін, ей, көтенсің. Көтенмін, басқа көтенмін. Кесенесі бар, Шымкентте кәдімгідей мавзолейі бар. Сен елсің, қандасың? Елсің. Мам, сен кімсің? Арай, бері кел. Мам? Арай, сен қай елсің, айт. Мен Чапраш дегенмін. Сен руың қандай? Қоңырат. Сен Ішіндегі? Көтен. Бәрекелді, міне. мен көтен емеспін. Міне, сен бізді түсір, міне. Мамыр, бері кел, бері кел. Үйде. Міне. Міне. Арай, бері кел. Міне. Есіркеп атаның үлкен, Есіркеп атаның үлкен, үлкен үлкен балдары бар, үлкен баласы бар, Сабыр деген. Көкем, соның міне немерелері жаңа үлкен. Қызым Арай, міне. Тұяқ, менің тұяғым міне. Соңғы последний патрон ба? Көтенді жалғастырушы. Көтенді жалғастырушы міне Арсен. Бәрекелді, дұрыс, дұрыс. Түсіріп ал міне сөйтіп. Аман есен болыңыздар, ауырмаңыздар, Құдай қаласа. Осы келіп отырмыз Алматы облысы Үшкі қайда? Көктөбе деген ауылға. Көкем 80-ге келіп қалды, Сабыр деген көкем. Келіп отырмыз, танысып. Мына Еділ деген ағам, Әділ деген інісі бар, ол жұмысқа кетті. Шымкентке жалынды сәлем Балтакөлге. Міне, ескі бауырларымыз келді, міне. Аман болыңыздар. Өстіп туысқандығымыз жарасып, Құдай қаласа, жолдасым Ақмарал екеуміз бала шағаны алып, Балтакөлге барамыз. Түркістанға барып, қасиетті жерді көріп, ата-бабамыздың Көтен деген елді аралап, өзіміздің көтенбіз, көтен болғаннан көтеннің кесенесіне барып, басымызды иіп, ата-бабамыздың топырағын аунап келеміз, Құдай қаласа. Біздің тілеген дұға тілектеріміздің бәрі қабыл болсын. Аман бола, көтен деген ел жасасын, көтен деген ел көбейсін. Әрқашанда бірлікте, тірлікте жүре берейік. Әмин, Құдай қаласа. Көтендер жасасын, көтендер сыйла. Көтендер мықты болсын, көтендер сыйла. Мықты болсын көтендер. Әмин, Құдай қаласа. Болды, Құдай қаласа. Жақсы, аман есен болыңыздар. Жібер Шымкентке. Ютубқа саламын ғой бұны қазір. Біз түсір. Мен жолдасым, жолдасымның аты Ақмарал. Жеңгеміз өте үлкен ақкөңіл адам екен. Маловодный мекендің ауыл, мекенден ауылының қызы, Чапраштың қызы. Өз айтсын. Чапрашты текеймін. Бәрекелді, жақсы. Бақытты болыңыздар, бір жақсы қартая беріңіздер.